Нұр Отан партиясының облыстық филиалының төрағасы өңір басшысы Ерік Сұлтанов қоғамдық қабылдау өткізді. Бұл жолы облыс әкімі 8 азаматтың талап тілегін тыңдады. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Облыс әкімінің қабылдауына бірінші болып Дмитрий Сергеев кірді. Ұлы Отан соғысының ардагері Қызылжар ауданына қарасты Николаевка селосында орналасқан ескерткішті Бугровой ауылына көшіруді ұсынып отыр. Ерік Сұлтанов бұл мәселені шешуді Қызылжар ауданының әкімі Болат Жұмабековке жүктеді. 17 человек всего проживает. Қазір Николаевка селосында 17 адам түтін түтетіп отыр. Селода Абрамов деген соғыс ардагері бар. Жиын барысында бұл ұсынысты ардагер құптамады. Қазір ауыл тұрғындармен ақылдасып, мәселені кейінге шегеруге келістік. Таким районы. Аудан әкімі алдағы уақытта сіздермен кездессін. Мәселені жергілікті деңгейде қарастырыңыздар. Арнайы шешім қабылдау қажет. Жеңістің 70 жылдығына арнап, бұл ескерткішті жаңа кейіпке енгізуіміз керек. Ал Молдахмет Сұрағанов болса, Аққайың ауданына қарасты Аралағаш ауылының маңында жерленген Жансүгір батырға мазар орнату үшін қаржылай көмек көрсетуді сұрап отыр. Батырдың моласы жол жиегінен небәрі 40 метр жерде орналасқан. Қазір ол кісінің азат еткен жерінде бірнеше агроқұрылымдар егін егіп, мал өсіріп жатыр. Солардан кішкене сіз арқылы көмектер болса, өте жақсы болып кетер еді. Партия филиалының төрағасы бұл мәселені қарастыруды облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсеноваға жүктеді. Ал Сергей Васильев Қызылжар ауданында балық шаруашылығымен айналысуды жоспарлап отыр. Алайда көлді жалға алу үшін байқау жарияланбай келеді. Ерік Сұлтанов бұл азаматтың тілегін құптады. Бұл мәселеге қатысты мен кеше арнайы жиын өткіздім. Конкурс биыл ұйымдастырылатын болады. Өзіңіздің инвестициялық бағдарламаңызды, жобаңызды дайындаңыз. Мүмкіндігіңіз болса, бұл шаруашылықты жандандыру қажет. Жалпы бұл күні өңір жетекшісі 8 азаматтың талап тілегін тыңдады. Жиында көтерілген сұрақтардың барлығы Нұр Отан партиясының бақылауында болмақ. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.